Армысыздар, эфирде заманауи ауылдың тыныс тіршілігін баяндайтын агросектор бағдарламасы. Соңғы жылдар еліміздегі жылқы шаруашылығына мемлекеттік және стратегиялық тұрғыдан ерекше көңіл бөлінуде. Қазаққа есі жақсы таныс жылқы малы әсіресе Жамбыл облысында ерекше бағаланады. Мәселен, Қазақстанда әлемге танытқан Абсент ақыл текесі дәл осы жерде пайда болған. Олимпиада ойындарының жеңімпазы саналатын сәйгүліктің бүгінгі жылқылар туралы тілші бейне материалында. Мына құлын енді ғана туылған. Ол асыл тұқымды жылқылардың санатынан. Сондықтан да жас құлынның алдағы уақытта мал шаруашылығындағы белсенділікті арттыратынына сенім мол. Жамбыл облысындағы Луговой ат зауыты мұндай бағалы жылқыларды ерте күннен бастап ерекше баптайды. Шабатын жылқылар болғаннан кейін бұлардағы тамақтандыру, азықтандыруларының бәрі бұларда өзі рацион бойынша бөлекше. Бұл жерде қандардың құрамында не жетіспей, соған қарап витаминдер, алма бұл жерге, сонан кейін бұл жерге берілетіндері, жағы бал беріледі, мел жемі бар. Сондай жемдермен бұлар қорықты. Сәбізі беріледі. Неге десең, кератин керек бұлардың организмдеріне шабу үшін де күш болу үшін. Луговой жылқы зауыты ақыл теке және ағылшын салты атты тұқымдарын өсірумен айналысады. Ірі қаралар еуропалық стандартпен жабдықталған ат қораларында байланады. Жаттығу бөлімінде жүйрік тұлпарлар жылқы спортының жарыстарына дайындалуда. Олар жыл сайын Қазақстан мен Ресей ипподромдарына жіберіледі. Россияда осы 2 жылдың ішінде бірінші орын алып чемпион атанған малдар бар. Осылардан шыққан құлындар Россияда қазіргі кезде бірінші екінші орын алып жыл сайын біз Ростовқа шабатын ипподромдарға жіберіп жатырмыз. Жылқы зауытының қожайындары атаңызға айналған Абсент жылқысын бағып қаққан ата баба дәстүрлерін күні бүгінге дейін ұстанады. Қазақ ақал текесі 1952 жылы туылған. Табиғи сымбаттылығы мен сұлулығының және ерекше қозғалысының арқасында Абсент 1958 жылы жылқы тұқымының рекордын жаңартты. 1960 жылы сәйгүлікті Сергей Филатов тақымдап Римдегі олимпиада ойындарының жеңімпазы атанды. Абсент өз артынан біраз тұқымын қалдырған. Луговой жылқы зауытының маңайында күні бүгінге дейін ақал теке тұқымының ерекше үлгісі атанған Абсенттің құрметіне қойылған ескерткіш сақтаулы тұр. Қазақстандық жылқы өсірушілерді қолдау үшін аграрлық несие корпорациясы өткен жылы құлан бағдарламасын іске асырды. Оның шарттарына сәйкес несие 7% үстемемен 10 жылға беріледі. Сондай-ақ келісім шарт бойынша 15 биеге бір айғыр алу керектігі де көрсетілген. Жылқы шаруашылығын дамытуға арналған құлан бағдарламасы аясында 2014 жылы облыс әкімдеріне 10 мың жылқы сатып алу туралы жоспарлық индикатор берілген болатын. Барлығы 11 мың мал басы сатып алынды. Бұл жоспардың 117%-на тең келеді. Ақтөбе, Батыс және Оңтүстік Қазақстан облыстары аталмыш бағдарламаны орындау шарасында үлкен белсенділік танытты. Яғни олардың пайыздық көрсеткіші 364, 306 және 346% құрады. Ал жоспарды орындауда Қостанай облысы 15%, Ақмола облысы 34%, Павлодар облысы 64%-ді көрсетіп, тізімдегі соңғы орындарға тұрақтады. Ағымдағы жылғы егістік көлемі қандай болмақ? Сауда орындарынан қандай картоп түрін сатып алған жөн? Жалпы ауыл шаруашылығынсыз күн көруге бола ма? Осы және өзге де сұрақтардың жауабы аграрлық сауалы айдарында. Қазіргі уақытта қандай тауық етін сатып алу бар? Қазақстанда өндіріп жатқан, шетелде өндіріп жатқан? Отандық тауық етін сатып алған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені отандық тауық еті тауар өндірушіге салқындатылған түрінде келеді. Ал импортталған тауық еті тауар өндірушіге мұздатылған түрінде келеді. Сондықтан мұздатылған етін сапасын және қай уақытта өндірілгенін анықтау қиын болғандықтан отандық өнім алған дұрыс, өйткені ол денсаулыққа пайдалы болып келеді. Жер қойнауы табиғи байлықтың жалғыз қайнар көзі, сондықтан да ауыл шаруашылығын дамыту маңызды істердің бірі. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Аман сау болыңыздар.